Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгін біздің өтетін тақырыбымыз антоним. Антоним дегеніміз мағыналары бір-біріне қарама-қарсы сөздер. Мысалы, аласа, биік, ұзын, қысқа, су жүрек, ер жүрек. Яғни қорқақ, батыр деген сияқты. Жасалу жолдары қос сөздер болып келетін антоним сөздер. Ары-бері, жоғары-төмен. Тіркескен сөздер құйда төк, алда бер тіркесіп жасалынады. Мақал мәтелдер көз қорқақ, қол батыр, яғни қорқақ батыр деген сөз қолданылып тұр. Бір ескертетін жағдай. Антоним бола алмайтын сөздер бар. Яғни ме, ба, бе деген болымсыз етістіктің жұрнақтары арқылы және жоқ емес сөздері арқылы жасалған сөздер антоним ешқашанда болмайды. Мысалы, ал десе алма, бер, берме, көр, көрме. Олар антоним бола алмайды. Әдемі, әдемі емес. Бұлар антоним бола алмайды.